Жуырда отырар саз оркестрі атадан мұратта шығармашылық кеш өткізді. Концерттік іс-шара біртуар дарын иесі, күйші композитор Нұрғиса Тілендиевтің құрметіне арналды. Міне үлкен мейрам болып жатыр, міне халық қандай үлкен қошаметпен, үлкен қуанышпен келіп жатыр. Нұрғаның орны қазақ өнерінде ол алтын әріппен жазылған. Бұл үлкен қазақтың композитор ретінде, дарабоз дирижер ретінде, дәулескер күйші ретінде аты қайталанбас адамымыз біздің. Отырар сазы ұлттық аспаптар оркестрінің халық алдында өнер көрсетіп жүргеніне 40 жыл толды. Домбырадан бастап барлық көне аспаптардың үнін біріктірген оркестрге алғашқы бітірген Нұрғиса Тілендиев болатын. Бұл ол кісі өте тұлғалы, кең маңдайлы дейді ғой қазақта. Сондай өзі жүрегі ашық, әрқашан әр сөзінде халықты сыйлаңдар, халықпен бірге болайық, халқым менің деп сөйлейтін кісі. жылы Нұрғиса Тілендиев Қазақ филармониясы жанынан отырар сазы оркестрін ұйымдастырады. Алғашқыда шығармашылық ұжым шағын ансамбль ретінде өнер көрсетті. 2 жылдан соң оркестр санатына көтеріліп, Бозінген, Ақсақ Құлан, Әл-Қисса секілді туындылар өмірге келген болатын. Шығармашылық құрам жыл сайын көбейіп, бүгінде 70-ге жуық өнерпазға жеткен. Отырар сазы оркестрі қаншама өнер майталмандарының басын біріктіріп, кіл мықтыларды бір арнаға тоғыстыра алумен де қуатты. Ұжымға аянбай еңбектене жүріп, нағыз қазақ сазына, халық үніне айналған. Бүгінде отырар сазы оркестріне Нұрғиса Тілендиевтің қызы Дін Зухра Тілендиева жетекшілік етеді. Композитордың шығармашылығын сағынған өнер сүйер қауымға өнер ұжымы көтеріңкі көңіл-күй сыйлап келеді.